Мұнай газ саласында жұмыс жасау мен үшін маңызды болу себебі тәуелсіз еліміздің, экономикамыздың жетекші саласының бірі мұнай газ саласы. Өзіміз тіке араласып, осы еліміздің байлығын игеруге атсалысу және мен сияқты өзіммен бірге осындай жұмыстас жолдастарым үшін маңызды. Бұл мұнай газ саласында еңбек ете жүріп, мынау мектепте әліппеден бастаған сияқты мұнай газ саласының әліппесінен бастап үйреніп жұмыс жасауды, коллективпен қарым-қатынас жасауды үйрендім. Әлі де бұл сала, мұнай газ саласы жаңа өндіріске жаңа технология енгізіліп жатыр. Соған байланысты бізге мұнай газ саласының қызметкерлеріне үнемі ізденісте болуды, үйренуді талап етеді. Мұнай газ саласындағы жетіскен мынау табысымыздың, әр табыстың артында осы қарапайым еңбек адамының, шебердің, инженер-техник қызметкердің, басшының біліктілігінің, коллективтің ұйымдасуының нәтижесі деп білемін. Жас мамандарға, жалпы мұнай саласын таңдаған мамандарға беретін кеңесім: бірінші ерінбеу керек, үнемі ізденісте болу керек. Сол кезде ғана еңбекпенен табысты болады деп ойлаймын. Мұнай саласы дейтін мен үшін менің бүткіл өмірім осы арадағы. Елімізде өндіріліп жатырған мынау жетекші салада өзім осыған атсалысып, басы қасында болып, өз көзіммен көріп, қолыммен істеп көргеннен кейін, өзім сезінгеннен кейін, мына еліміздің қазба байлығын игеруде өзімнің қол ұшым тигізгеннен кейін өзімнің өмірімнің маңызы деп білемін осы мұнай саласындағы еңбегімді.